Қыз келіншектер экран алдына жақындаңыздар, өйткені дәл қазір мен өте пайдалы кеңес айтқалы тұрмын. Қазір экологияға байланысты су құрамының, сусабындардың өзгеруіне орай шашымыз жиі түседі. Сондықтан да бұл олқылықты жою үшін мен мынадай дәрілерді ішуге кеңес беремін. Күніне 3 уақыт тамақтан кейін ішесіз. Бұдан соң мынадай бальзамды қолданасыз. Сонда ғана шашыңыз мүлдем түспейді, жылтырап шыға келеді. Ал емдік шөптер халық медицинасы дегенге сене бермеңіздер. Олардың пайдасынан гөрі зияны көбірек. Артық қыламын деп тыртық қылып алуымыз мүмкін. Пішті, нағыз не айтып кетті? Жастарға сөз берсең осы, әй осы химия түптеріңе жетеді. Шаштың түсуін тоқтату үшін химиялық дәрілерден гөрі табиғи емдік шөптердің пайдасы өте зор. Мысалы, ошаған. Ошаған деген шөпті алып, суға салып, қайнатамыз. Тұнғаннан кейін сүзіп құйып алып, тұнғаннан кейін аптасына 2 рет басымызды жуамыз. Одан кейін шашымыз біздің қалыңдап жылтырап шыға келеді. Иә, шаш күтімі үшін ошаған өсімдігінің тигізер әсері мол. Ал оның тіптен жеңіл өнеркәсіптің қарқынды дамуына да ықпал еткенін білетін бе едіңіз? Бұл кездейсоқ жағдай еді. 1941 жыл. Швейцария. Жорж де Местраль есімді қарапайым инженер саятшылық құрып, итін ертіп аңға шығады. Қанжығасы майланып, ол жалға айтады. Үйіне келіп қараса, итінің үстіне ошаған тікенектері әбден жабысып қалыпты. Инженер бір-бірден алып, итін тазарта бастайды. Кенет жабысқа қошағанды алғанда оған бір ой келеді. Бұл неге жабысқақ? Мен мұны тексеріп көруім керек. Деп өсімдіктің 1-2 данасын зертханасына апарады. Микроскоппен мұқият зерттей келе, ошаған жасушасында ұсақ ілмектердің көптеп кездесетінін аңғарады. Сөйтіп ол ошағанның мұндай қасиетін тоқыма өнеркәсібінде киім-кешек өндірісіне пайдалануға болатын бағамдай. Тек бұл ретте өсімдік талшықтарын нейлон материалмен алмастырады. Нейлонды бірнеше мәрте өңдеуден өткізгеннен кейін мынадай жабыстырғыш пайда болыпты. Десе де Жорждың бұл идеясы ғылым академиясы тарапынан бірден қабылдана қоймайды. Түкке тұрғысыз, бос қиял деп бағаланады. Дегенмен инженер мойымай жобасын жетілдіріп, 1955 жылы патентке ие болды. Жоба «Велькро» деп аталды. Міне, кезінде түкке тұрғысыз деп саналған идея кейіннен Германия, Ұлыбритания, Швеция, Италия, Нидерланды, Бельгия және АқШ-қа дейін жетті. Жеңіл өнеркәсіпте кеңінен қолданылып, Швейцария экономикасының алға жылжуына ықпал етті. Жабыстырғыштар тек тұрмыста ғана емес, дайвинг, космонавтика, құрылыс, медицина саласында және тау-кен өнеркәсібінде де кеңінен қолданыла бастады. Яғни 1941 жылы орын алған кездейсоқ жағдай әлемдік нарыққа, әсіресе жеңіл өнеркәсіп саласына үлкен жаңалық әкелді.